Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Бүгін Қарағандының екі ірі дәмханалары қызыл жалынға оранды. Состав бегал из стороны в сторону, они не знали, как потушить одноэтажное здание. Я не знаю, что будет, если пятиэтажка будет гореть. Обратите внимание, пожалуйста. Облысымызда екі күн ішінде ОБТ-дан 400-ге жуық мектеп бітірушілеріне жоғарғы оқу орындарының есіктері тас жабылды. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күніне орай қаламызда 91 метр биіктікте ту көтеретін мұнара салтанатты түрде ашылды. Бүгін Қарағандының екі ірі дәмханалары қызыл жалынға оранды. Абырой болғанда өрттен зардап шеккен адамдар жоқ. Төтенше жағдай қызметкерлері жалының шығу себептері мен шығынын анықтауға кірісті. Түскі сағат 3-тер шамасында басталған тілсіз жау алдымен ғимараттың оң жағын жалмаған. Санаулы секундтарда өршіген от бұмен тоқтамай көршілес дәмханаларға да тараған. Өрт сөндірушілерін ұзақ күткен қарағандылықтар жалынды өз күштерімен жоюға тырысқан көрінеді. Тек 40 минуттан соң ғана төтенше жағдай орын алған аумаққа жеткен құтқарушылар жалынды жоюға кіріскен. Состав бегал из стороны в сторону, они не знали, как потушить одноэтажное здание. Я не знаю, что будет, если пятиэтажка будет гореть. Обратите внимание, пожалуйста, я не знаю. Вот они мыкаются уже полтора часа, надеются, наверное, на свыше, что, я не знаю, дождь пойдет наконец-то. Что еще сказать? Мы разочарованы здесь все, и очень грустно, что у нас вот так работают пожарные. Вот посмотрите, 1,40 м, они мне все по грудь, они еле ходят. Қуаныштысы сол ғимаратты болған газ балонын өрт сөндірушілер шығарып үлгерді. Қызыл жалының жалпы аумағы 800 шаршы метрді құрапты. Әзірге өрттің шығу себебі беймәлім. Нақты ақпарат тергеу амалдарынан кейін ғана белгілі болмақ. Ну, на данный момент пожар локализован. 15-15 объявлена локализация. Сейчас проводятся дальнейшие работы по ликвидации огня. Жертв и пострадавших об этом? Жертв и пострадавших нет. В здании находились газовые баллоны, они вынесены. Облысымызда екі күн ішінде ұлттық бірыңғай тестілеуден 400-ге жуық мектеп бітірушілеріне жоғарғы оқу орындарының есіктері тас жабылды. Бұдан өзге қалта телефоны мен шпаргалкаларды пайдаланған екі оқушы аудиториядан шығарылған көрінеді. Ал Кеншілер шаһарында бір күн ішінде 944 бала ОБТ-ға жолдама алып, олардың 172-сі 50 балды жинай алмай қалған. Әзірге бірінші кезең қорытындысы бойынша. Нөмірі 101-ші лицей мен 97-ші гимназия түлектері орташа балды 100-ден асырып отыр. Көңілге қаяу түсіретіні айналдырған 5 пәннің бәрінен бірдей 2 алған оқушы саны 20-ға жетті. Қала бойынша ең жоғарғы бал нөмірі 66-ші мектеп оқушысы. Ол 125 сұрақтың 5-еуіне ғана дұрыс жауап қатпаған көрінеді. Алтын белгіге үміткер 21 оқушының 6-ау ғана сенімді ақтағанға ұқсайды. Енді ерекше аттестатқа ұсынған 10 түлектің 5-еуі ғана білімін дәлелдей алды. Ал апелляцияға қабылдау науқаны басталып та кетті. Абитуриенттер түсініксіз сұрақтар мен техникалық қателердің болуы мүмкін дегенді алға тартып отыр. Алайда көбісі дайындалған сауалдар болған көрінеді. Ну, были технические проблемы, свои ошибки. И думаю, что вопрос немножко некорректный. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күніне орай қаламызда 91 метр биіктікте ту көтеретін мұнара салтанатты түрде ашылды. Сонымен қатар мемлекеттік рәміздер алаңында облыс әкімі Бауыржан Әбдішев бастаған 500-ден астам қоғамдық ұйым басшылары мен мәдени бірлестік жетекшілері дәстүрлі веложарыс өткізді. Мемлекеттік рәміздер күніне арналған мерекелік шараға 4000-нен аса қала қонақтары жиналып, өнер жолындағы жастар патриоттық тұрғыда әуелетіп ән салып, көрермен көңілінен шығып жатты. Ұлттығымызды ұлықтайтын рәміздерді қадірлеу азаматтардың мемлекеттік тәуелсіздігін құрметтеуді нығайтып, жасөспірімдердің отансүйгіштік сезімін қалыптастыруға дем қоспақ. Мемлекеттік рәміздер елдің егемендігі мен біртұтастығын бейнелейтін тәуелсіздіктің мызғымас негізі. Рәміздердің болмысы мен бітімінді елбасымыздың жүргізіп отырған саясатын құндылықтарын тұнып тұр. Бұл тәуелсіздік, бейбітшілік, еркіндік және келісім. Еліміздің мемлекеттік рәміздері біздің өткен тарихымыздың бейнесін айғақтайды.
200 шаршы метр алаңды қамтитын мұнараға мемлекеттік рәміздер алаңы атағы берілді. 34-ші велоспорттан Азия чемпионатының өтуіне үлес қосқан құқық қорғау органы өрт сөндіру мен қауіпсіздік қызметкерлері де аталмыш мереке аясында облыс әкімі Бауыржан Әбдішевтің алғыс хатымен марапатталды. Ержан Мазайынов жиналған көп көрерменнің бірі, көк тудың көкке көтерілетінін естіген ол бір шумақ өлеңін оқып ағынан жарылды. Ту герді құрметтейтін күні бүгін. Сондықтан біздің қаламызда міне үлкен биік ту ашылып жатыр. Сол туға бәріміз қуаныштымын. Соның жаңаға ту ашылады деген сәттен бастап осы қатты ойланып таңертең сағат 5-те бір тақпақ жазып едім. Соны оқуға рұқсат етіңіздер. Берік қорын қаламыздан, қаламыздың төрінен, салтанатпен бой көтердің көгімнен, оян қазақ деп тұрғандай жол сілтеп, мәңгілік ел қуат алар өзіңнен. Жиын соңында жиналған қауым көз қиыры жетпес биікте орналасқан туымызды тамашалаумен тарқасты. Көк аспанмен таласқан байрағымыз көкте желбіремек. Мақсат Бисенаев, Олжас Габасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қаламызда балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру қолға алынуда. Биылғы жылы 2000-нан астам оқушы демалатын көрінеді. Бүгін солардың 300-ге жуығы салют лагеріне аттанды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Бүгіннен бастап мектеп оқушылары жазғы лагерлердегі демалыстарын бастады. 300-ге жуық бала 12 күн бойы салют сауықтыру орталығында демалып, түрлі шараларға атсалыспақ. Бұл жерде балғындар уақыттарын қызықты өткізумен қатар өмірлеріне қажетті көп нәрсеге үйренеді. Салют сауықтыру орнына Рустем Ерғалиев 2-ші жыл қатарынан демалуға бара жатқан оқушы. Нормально, хорошо, на четверке, на пятерке. Сабақты жақсы бағалармен бітірдім, көңіл күйімде жақсы, атанамда қарсы болмады, онда неше түрлі кештерге ойындарға қатысып, демалысымды жақсы өткізуге тырысам, биыл 2-ші рет демалуға бара жатырмын. Жазғы демалыстың жоспарына сәйкес мектеп оқушылары ұйымдастыратын шығармашылық кештерде бар. Өз кезегінде салют сауықтыру орнының қызметкерлері балаларды 6 уақыт тамақпен қамтамасыз етіп, денсаулықтарын да басты назарға қоюды уәде етті. Салют лагеріне бара жатырмыз. Что вы там делать-то будете? Демаламыз, бассейнге түсеміз, көп нәрсе істейміз. Жазғы демалыс кездерінде балаларды спортқа тартып, ерсі қылықтардан аулақ болуға шақырады. Мектеп оқушылары футбол, стол теннисі, тайквондо спорт түрлерімен айналысатын болады. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Ерін Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық денсаулық сақтау саласындағы мамандар кәсіпкерлер палатасымен бірлесе отырып дөңгелек үстел өткізді. Жиында қарастырылған басты мәселе қаладағы барша сауда нүктелерінде қауіпсіз азық-түлік сату жәрмеңкесін өткізуді қолға алу болды.
қаламыздағы әрбір ауданда бірнеше дүкендер мен дүңгіршектер болса, олардың санитарлы тазалығы мен тауардың сақталу мерзімі де халық сұранысында басты орында тұр. Қанат Асқаров жиында қаралатын басты сұрақтарды тізбектеп өтті. Данная акция мероприятия будет проведена департаментом агентства по защите прав потребителей на рынках и торговых центрах наших городов и районов. Зиянды тағамдарды сату мен оларды ұсынысқа шығарудан адам денсаулығына қауіптілік арта түспек. Сондықтан қауіпсіз азық-түлік сату жәрменкесі біраз нәрсенің алдын алуға жол ашпақ. Жомарт Алданғаров бүгінгі күннің мәселесін қолға алу қажеттігін жеткізді. Мы проводим вот на собрании, проводим мероприятия, всегда говорим, не расслабляйтесь, потому что даже если вы занимаетесь реализацией продукта питания, это не будет потом, что вы не несете уголовную ответственность. Это очень серьезно. Очень серьезно. Поэтому мы за то, что вы мероприятие проводите, это здорово, это нужно об этом говорить. Потому что, ну, представляете, у нас же как люди, обыватели, если с твоим ребенком это не случилось, с твоими родственниками не случилось, с тобой лично случилось, ну как будто меня это пройдет. Сауда орнындағы сатушылар тауарының өтуіне ғана назар аударып, тұтынушы тараптың хал мүшкіліне бас ауыртпас анық. Соның айғағы бүгінде сапасыз өнім мен тұрақсыз бағаның белең алуында. Денсаулық құны жоқ байлық десек, саны көп сапасыз өнімдердің адам ағзасына тигізер зияны мол. Келешекте бұл мәселенің барлығы өз шешімін таппақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабас, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарым жалғастырамыз. Бүлдіршіндердің сыңғырлаған үндері дүниедегі ең тамаша әнұран. Дәл осындай атаумен Қарағанды қаласының жастармен жұмыс жөніндегі орталығы балғындарға мерекелік іс-шара ұйымдастырды. Жалғызбасты және жағдайы төмен отбасыларының 200-ге тарта балалары Сар жайлау кинотеатрында жиналды. Бойшан қолшақтар мен волонтерлардың қатысуымен ең бірінші бүлдіршіндер асфальтқа сурет сала бастады. Өз ойларын сурет арқылы еркін жеткізген балғындарға тіпті сыйлықтар да ұйымдастырылған. 200-ден астам бастауыш сынып оқушылары мерекені барынша көңілді өткізуге тырысты. Бүгінгі балалар мерекесіне Сажайла кинотеатр бізге көп ойын шараларын ұйымдастырды. Біз балалармен түрлі-түрлі ойындар ойнап жатырмыз. Біз өте көңілдіміз. Бүгін біз демалысымызды жақсы өткіздірдік. Мен ұйымдастырушыларға қатты алғыс айтамын. Мерекелік шараны Саржайлау кинотеатры мен қалалық жастармен жұмыс жасау орталығы бірлесіп ұйымдастырып отыр. Оның басты мақсаты қала бүлдіршіндері жазғы демалысын тиімді пайдаланып, көңілді өткізу деп түсіндірді ұйымдастырушылары. Ал төрт мезгілдің ыстық әрі жайдарлы уақытының алғашқы күнінде балаларды түрлі тосын сыйлар күтіп тұрған көрінеді. Іс-шара барысында Қарағанды қаласының студенттер альянсының белсенділері мен балаларға ойындар ұйымдастырады. Кішігірім концерттік бағдарламамыз бар және ең соңында балаларға арнаған арнайы сыйлық Ертөстік және Айдахар бірінші қазақстандық анимациялық фильмнің көрсетілімі ұйымдастырылды. Сондай-ақ көңілдері жақсылыққа толы балғындар отбасына деген сезімдерін әнге қосып көрермендердің көзайымына айналды. Гүлнәзия Мирханқызы, Айрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қалалық ішкі істер басқармасы балаларды қорғау күніне орай ашық есік күнін өткізіп, балғындар мерекесін ерекше атап өтті. Сонымен бірге жасөспірімдерді есірткіден сақтандыру мақсатында есірткіні жою акциясы ұйымдастырылды. Еліміздің ертеңі жастар болғандықтан бұл күнгі құрмет балаларға арналды. Шараға студенттер, оқушылар, есепте тұрған балалар және балалар үйінің тәрбиеленушілері қатысты. Ішкі істер басқармасындағы мереке жедел басқару орталығынан басталды. Одан кейін балалар қалалық ішкі істер басқармасының қызметтік автокөліктерінің ұнағанына мініп, қызықтап полиция ағаларының орнын басты. Көне қаватырдың батут секіржі атар баған енген ұнады. Жақыпсы болды ма ұнады. Мереке барысында жедел қимылдайтын арнай жасақ көрнекі қоян қолтық өнері мен қызметтік іздестіру иттерін бүлдіршіндерге көрсетті. Сонымен қатар полиция қызметкерлері барлық балаға балмұздықтар сыйлады. Келген балалардың арасында үздік сурет байқауы да ұйымдастырылды. Жеңімпаздар дауыс беру арқылы таңдалып, мадақтама сыйлықтарымен марапатталды.
Сонымен қатар есірткіні жою акциясы аясында тәртіп сақшылары қалалық полиция басқармасының ауласында 25 кило героинді өртеді. Бұл жойылған есірткінің бағасы қара базарда $400,000 тұрады екен. Қазірде жастар арасында адамның есін айналдыратын осы құмар затқа еліктеушілік көбеюде. Бұл есірткі 2013 жылғы сәуір айындағы жедел-іздестіру шараларының барысында тәркіленген есірткі заттарды өртеді. Және бұл біздің акциямыз бүгінгі бір күні өтетін балаларды қорғау акциясына мерекесіне сәйкес келіп, және біздің айтатынымыз жас артымыздағы жас бауырларымыз есірткіге жоламай заңға қайшы әрекеттер жасамауға бағытталған. Ішкі істер басқармасындағылар бірнеше жасөспірімді осы қылмыспен құрықтаған. Аталмыш шарада жас ұрпақты жаман әдеттен жирендіру мақсатында ұйымдастырылды. Жаңабек Нар, Нұрсұлтан Исаев, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орай Сұрыптау елді мекенінде әуе жыландарын ұшырудан біріншілік өткізілді. Биыл бұл дода жел әуені деген атпен қатарынан үшінші рет ұйымдастырылып, балғындарға қуаныш сыйлауда. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Сұрыптау елді мекеніндегі Локомотив стадионында мектеп оқушылары әуе жыландарын ұшырудан бәсекелесуде. Оқушылармен бірге балалар үйінің тәрбиеленушілері де бақтарын сынап, қызықты тартыс өткізді. Жалпы бүгін балаларды қорғау күніне арнап, Шахтер коммуналдық мемлекеттік қазыналық кәсіпорны Қарағанды қаласының дене шынықтыру және спорт бөлімімен бірлесіп осындай әуе жыландар фестивалін өткізіліп отыр. Бұл фестиваль биыл үшінші рет өткізілуде. Фестивальға кез келген қатысамын деушілер қатысады. Әуе жыландар деймін, соның құрылымына қарамастан сатып алатын әуе жылан болса, өз қолдарынан да жасап келген жыландар көп, өздеріңіз де көріп жатсыздар. Осы додаға 250-ден астам бала қатысып, өз мерекелерін көркін кіргізді. Сонымен қатар жеңіске жеткендер арнай сыйлықтармен марапатталды. Жас балғындар арасынан Жанболат Қайратовтың қолымен жасап әкелген әуе жыландары ерекше көзге түсті. Біз балалар күніне бат бұрау ұшырдық. Біз Арман клубынан келдік. Осы Шахтерға рахмет айтамыз. Осындай бізге кеш арнады. Балалар күніне балалар, сіздермен мерекелермен құттықтаймын. Әуе жыландары жарысынан кейін қаламыздың Төлепов көшесінде менің аулам байқауы өткізіліп, балалар футбол ойнап, асфальтқа сурет салу номинациялары бойынша өз шеберліктерін көрсетті. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.